Экспо 2017-нің имиджін қалыптастыру бірнеше этапқа жіктелген. Біріншіден әлеуметтік желілерде креативті фотолардың конкурсын жариялау, екіншіден түрлі акциялар ұйымдастыру, сонымен қатар жастардың қатысуымен лагерлер, квест ойындар арқылы болашақтың энергиясын іздеуге жол ашу. Экспо 2017 болашақ энергиясы деген атау алды. Бүгінгі күні елімізде мемлекеттің тікелей қолдауымен толықтай жүзеге асып келе жатқан жастардың жалғыз ғана үлкен бағдарламасы Жасыл ел жұмыс істейді. Жасыл елдің мүддесі, оның идеялық негіздемесі осы жасыл энергиямен тікелей байланысты. Сондықтан да бүгін Атырауда Жасыл ел бағдарламасының өкілдерімен бірге Экспо 2017-нің ұйымдастырушылары семинар тренинг өткізуде. Хочется об Экспо рассказать. С каждым годом все большую популярность и набирает свое развитие тенденция к переходу к зеленой экономике и использованию альтернативных источников энергии. Фундаментальное значение здесь играет роль проведения международной специализированной выставки Экспо 2017 в Казахстане, который станет еще одним крупным национальным проектом всей страны. И для успешного ее проведения проделывается огромный пласт работы, одним из направлений которого является проведение работы в регионах с молодежью. Вовлечение активной молодежи, молодых лидеров, волонтеров для подготовки к проведению выставки. И с этой целью совместно был основан тренинг-семинар «Наш вклад в Экспо» для представителей Западно-Казахстанского областного филиала молодежных трудовых отрядов «Жасыл ел». Семинар делится на две части: практическая и лекционная. В практической была рассказана презентация Экспо, прокручены видеоролики об Экспо. То есть мы со студентами пообщались, поговорили. Далее была презентация «Жасыл ел» о совместной работе с национальной компанией Экспо. Халықаралық көрменің мақсаты мен тақырыбы жастар еңбек жасақтарының негізгі мақсаттары мен міндеттеріне сай келеді. Жас ел жасақтары акциялар мен іс-шаралар ұйымдастырып қана қоймай, өздеріңізге мәлім Экспо 2017 көрмесіне салынып жатқан, бой көтеріліп жатқан осы ғимараттардың бой көтеруіне және абаттануына біздің сарбаздар белсене атсалысуда. Жергілікті жердің жанар-жанармай мен альтернативті күн көзін қолдануын ұлғайту, суды, тоқ көзін, жылу көзін және де қаражатты үнемдеу атты ақпараттық оқыту семинарлар өткізу. Тиімділік пен ұқыптылық еліміздің қауіпсіздігін кепілі атты көрме плакаттарын ұйымдастыру. Айлықты ұйымдастыру кезінде университет ішінде оқытушылар мен студенттерге арналған қуатты үнемдеуге байланысты тәжірибелік сабақтар ұйымдастыру. Сенің үйіндегі қуатты үнемдеу атты облыстық жастар және балалар видео шығармашылығын өткізу жоспарлануда. После этого тренинговая часть, это практическая часть, у нас выступал Нуридинов Ержан со своим проектом. Экспо 2017 жобасының аясында бүгінгі күні стартап, ең үздік стартап бойынша байқау өткізілді. Сол байқауға қатыса алмай қалған Ержаннан. Қатыстым, бірақ орын алынмады. Жобада чемпион энергетика жобасына қатысқанда оларда өзінің критериялары бар. Технически реализуемость дейді. Если идея қиын, іске асыруға қиын, қаражат көп кететін идеялар болса, олар көп қарастырмайды. Сол осы жел турбинасын ойлап шығарғаныма негізі көп уақыт болды. Осы идеямды ұсынып, жаңағыдай экспоға қатысып, арманым қатысу, осы сырттарында қазақтың оюымен әшекейлендірілген әдемі идея болады. Үстінде немесе тікұшақ қонатын жаңа алаңы болады, ішінде лифтісі болады. Бұл жел генераторының плюсы, жаңағыдай преимуществосы деп айтқанда, каждый бір опорада көп жаңағыдай лобстер орналасқан болады. Бұл энергияны көп береді және материалдар үнемдеуге болады. Біз енді мына қарағанда бұл көлемі қандай болатынын білмейміз ғой. Ішінде лифт бар десе. 100
сонда лифт болған кезде мына қозғалысқа мына әсер етпей ме айналғаны? Жоқ, мысалы әсер етпейді, бұлардың ішінде лифтісі бөлек және локустар бөлек орналасқан болады. Жаңағыдай ішіне келген энергетиктер, электриктер өзінің жаңағыдай жұмысын жасау үшін арналған лифті. Ғимарат сияқты болады үлкен, деп ойлаймын. Дүние жүзінде бұның аналогы бар ма? Және сіз бұл идея қалай келді сізге? Бұл идеяны менде негізі интернетте көріп отырамын, жаңағыдай ғылыми, жаңағыдай научно-познавательный телеканалдарды көп қараймын, сонда осы идея ойыма келді. Бұл идеяны іске асыруға маған негізі үш идеяның біріктірген сол идея. Событийный волонтерский тренинг. То есть в игровой форме все студенты, они окажутся в 2017 году здесь и сейчас, тут же волонтеры. То есть они будут сейчас выполнять работу волонтеров, встречать делегацию, находить ресторан, гостиницы и так далее, экскурсионную программу разрабатывать, чтобы они чуть-чуть почувствовали себя в 2017 году. И как эти волонтеры будут отбираться? Всем концепцию расскажите про это. Сейчас вы можете все заполнять анкеты на нашем сайте и отправлять. Все указано. С начала следующего года будет вестись активная работа с волонтерами. В регионах это будет стационарное обучение, то есть вы будете находиться у себя, это будет через интернет, в электронном формате обучение будет вестись. И ближе уже к 2017 году в Астану привлекут самых лучших, отберут. После этого мы подведем итоги и стартует велопробег. После велопробега окончательной точкой станет возложение цветов в Парке Победы.